Түлкі, тасбақа және кене. Бір уақыттарда бір түлкі, бір тасбақа және бір кене үшеуі жолдас болып келе жатса, бір жерде бір уыс тар жатыр екен. Үшеуі ойласып, мұны тұқым қылып жерге егіп, көбейтіп бөліп алайық деді. Түлкі бір жарды көріп, мен осы жарды сүйеп тұрайын, болмаса құлап кетер деп, жардың астында саялап жатып алады. Тасбақа байғұс жерді тырналап, кене сорлы тарыны жиып, егіп, әлекке түседі. Сөйтіп көп бейнет шегіп, піскен соң, ол тарыны орып, жинап алады. Мұны бастырғанда бір аяқ тары болды. Біреу барып түлкіні шақырып келіп еді, түлкі келді дағы. Бұл тарыны үшеумізге бөлуге болмайды. Үшке бөлгенсін, бұл әрқайсымызға қаншадан тиеді дейсің, онында үшеуміз жарысып, қай озғанымыз алайық деді. Мақұл деп, үшеуі бір жерге келіп, қатарласып тұрып, түлкі ал кеттік деп жөней бергенде, кене түлкінің башпайына жабысып бірге кетті. Түлкі өліп өшіп, барынша жүгіріп келіп, қырманға отырайын деп еді кене. Ай, сорлы, мені басып өлтіресің бе, дейді. Ай, сен қашан келдің, дейді түлкі. Сен бағана ал кеттік дегенде-ақ мен келіп қалғанмын, деді кене. Қайталаймын. Ал сен бағана ал кеттік дегенде-ақ мен келіп қалғанмын, деді кене. Екеуі дауласып жатқанда, аузы мұрны қан-қан болып тасбақа келеді. Келе сала, ойбай түлкі, мен бір бәле көріп келдім. Жаңа сендердің артыңнан екі қарагер аты бар, қара бүркіті бар, және екі тазысы бар екі адам келіп, жаңағы қасыңдағы түлкі жолдасыңды тауып бер деп менің аузы мұрнымды қан қылды. Сонда да мен сен айтқамын жоқ, әйтеуір осы жаққа қарай келе жатыр, дейді тасбақа. Түлкі, айналайындар-ай, мен айта көрмеңдер, мына тарыны екеуің тең бөліп ал. Мен сендерге риза болайын, олар келсе, білмейміз қайда кеткендеңдер деп тұра жөнеліпті. Сөйтіп, тарыны тасбақа мен кене бөліп алыпты.